қызықты, қызықты трейлер. Біз бұл жерде жаңа Анан дейді көріп жатырмыз. Енді жалпы алтыншы өзіңнің кейіпкерің жайлы айтып берсең, қандай рөл, кімді сомдайсың? Бастықтың рөлі сияқты ғой бұл жерде? Бастықтың рөлі, иә. Бұл отельдің директоры. Отельдің? Иә. Демек, мына Нұрлан... Жомарт Қанатұлының отелінің жаңа директоры болды. Шетелдегі? Иә, иә. Түркия елінде. Жаңа ашқан. Жаңа ашқан. Енді бұл кинодағы рөлді қалай алдыңыз? Кастинг бардыңыз ба? Әлде сізді арнайы шақырды ма? Кастинг қалай өтті? Кастинг болды. Кастинг. Қарсыластарыңыз кім болды? Тағы бір сұрақ. Қарсыластарымды көрмедім, білмеймін. Қарсыластарымды көрген жоқпын. Назым деген кастинг директорымыз болды. Сол Назым маған жазды. Пробаға келесің бе деп. Пробаға келдік. Бірден партнерский проба болды. Кіммен? Рамазан екеуміздің. Кресала, жаңағы біздің режиссеріміз Анвараға отыр екен, Самал екінші режиссеріміз. Сол кісілермен төртеуміз кастингті өткіздік. Ағылшынша сөйлетті, түркіше сөйлетті, енді кішкене біраз білетімізді айттық та. Содан соң жаңағы сахнаға көштік. Жалпы енді дайындық уақыты неше уақыт алды? Дайындық, өкінішке орай бізге дайындық уақыты болған жоқ. Бірден кірісіп кеттік? Бірден кірісіп кеттік. Бізде уақыт аздығы біздің енді отандық киноның басты проблемы. Мына жерде сұрағым келіп тұр, анықта жамбасқа лақтыру ма? Әлі қалай айтылады? Жамбасқа лақтыру. Сол сахна неше уақыт дайындалды? Бірақ әдем лақтырдыңыздар, Рамазан. Жамбасқа. Негіз айта кетсек, жамбасқа лақтыру сахнасында дайындық болған жоқ. Біз сол жерде жаңағы кішігірім репетициямыз жасадық та, сол жаңағы былайша орысша айтқанда голая земля дейді ғой, сол голая земляға. Соған ба? Кеттік. Астымызда енді кішкене дайындық кезінде не болған? Кішкене шөптер болды? Жоқ, жоқ. Матрас болған шүмішке. Содан кейін. Содан кейін жаңағы ауыртпалықты сезінген шығарсыз. Ана құлағанның өзі. Жоқ, мені негізі Рамазан өте ақырын құлатты. Ауырып қалмасын деп кеткені жерде. Жерде тастырып. Өзі подушка безопасности сияқты ғой. Нәзік деген. Жаңа кім Ананди? Авика Го. Авика Го. Шыны керек, мен жаңа келін телехикаясын көрмеген, бірақ осы Нұрлан ағамыздың кинотуындысынан кейін мен қарай бастадым. Өмірде қандай кісі бұл? Ана бір жұлдызды аурумен аура ма? Және сіздердің араларыңыз қалай болды? Құрбы болдыңыздар ма? Әлде бір-біріңізді жақтырмай қалдыңыздар ма? Бір қызықты сәттер болды ма? Жоқ, өмірде тамаша кісі. Инстаграмда бір-біріңізге подписка жасадыңыздар ма? Инстаграмда бір-біріңізге подписка бар, я лайк деп тұрамыз бір-біріңіз. Керемет. Қандай кісі екен? Керемет кісі, өте ашық, өте сондай жарқын мінезді, сондай көңілді кісі. Жарқын мінезді. Мысалы, үнді актерлармен, мысалы, біздің қазақстандық актерлардың айырмашылығы бар ма? Байқаған шығарсыз. Айырмашылығы. Жұмыс барысында. Жұмыс барысында. Бір, мүмкін бір органика жағынан шығару, өте сондай пластичный кісі екен. Бейімді. Иә. Бірақ енді ол бұл біздің киномызда өзін ойнады ғой. Өзін ойнады ма? Өзін ойнады ғой. Нұрланаға премьераға шақырған жоқ та, мен сол үшін білмеймін да. Енді бізде барып үлгерген жоқпыз. I go to school. Не себепті I go to school? Өйткені бизнес по-казахски жаңағы... Алғашқы нелерінде, туындыларында. Ол кезде Еркуштың, Рамазанның кейіпкерінің ағылшынша білетін сөзі сол I go to school ғана. Сондықтан бұл оқиға барлығы сол туралы болған соң, мен ол жаққа жаңа кейіпкер болып келетін болған соң, туындының аты I go to school. Енді мен көрмесем де, жолды сен де көрген жоқсын? Иә, өкінішке әлі көріп үлгерген жоқ, бірақ та міндет түрде барам. Осы... Біздің отандық фильмдердің барлығын көру көрек қалып жатырмыз. Өте маңызды. Көрмей қалғандарыңыз өкінішті оған кен. Шақырмағандарыңыз өкінішті. Оған маған реніш болмасын. Ренжім немдеге ренжімейм. Бұлай камераға айта салыңыз. Болды, болмай. Нұрлан ағасына айтып-айтып шаршатын. Жарайды, оны көрмейді. Жаңа, біз көрмесек те жұлдыз екеміз. Көрермендер көрді. Жоғары баға беріп жатыр. Енді өзіңіз көріп, бір ұнамаған жерлеріңіз болды ма? Сын көзбен қарайсыз ба өзіңізге? Әрине ұнамаған жер болады. Өзіңе көңіл толмайды. Көп жерлері бар негізі.
Енді өзімді өзім, мен негізі орысша айтқанда самокритичный дейді ғой. Самокритичный. Не істесем де өзіме ұнамай қалады обязательно бір жерлері. Бір жаңағы мүмкін байқалды ма, байқалмады ма, жаңағы проходка жерлері бар. Соңғы жағында Алия, менің кейіпкерімнің есімі, бір қайғырып жүретін кезі, ол кезде енді Рамазан, ой, Рамазан деп бұл, Еркош екеуінің арасында бір сезім пайда болады, сияқты болады да. Сол кезде кішкене бір өзіме жетіспей қалған ана. Сезімді кішкене көрсете алмай қалған сияқтымын деп ойлаймын. Махаббатты көрсете алмадыңыз ба? Махаббатты көрсеттік. Әрине, енді жан басқа қадаса қандай махаббат болуы мүмкін, иә? Бір соған бір переходы болу керек болды да. Басында бір қатал-қатал болып жүрді де, екеуінің арасы қатты суық болып жүрді де, кенеттен сразу жылып кетті. Сонысы кішкене сол жерін бере алмаған. Әттеген-ай деп тұрсың. Менің ойымша алтыншаш өмірде де қатал сияқты. Сөйлегеніне қарасаң деп. Түріңіз суық менің. Түріңіз суық емес, түріңіз жылы. Нормально. Нормально. Ендеше ары қарай жалғастырайық. Алтыншаш, жалпы өзіңді жиі телехикаяларда көріп тұрамыз. Енді қазіргі таңда мінекей комедия салыстырғанда, комедия жанрын алып жатырсың. Енді жақында Игрок деген веб сериалында да өзіңді көрсеттің. Өзіңе қай жанр жақынырақ? Иә, қатал. Қатал, боевик. Бауыржан қойбат, қатал, қатал. Маған, мен негізі өзімнің арманым бар, бір драма ойнашам екен. Драма? Драма. Триллер болмасын, болмасын, бұл драма болса. Комедия негізі өте, мен ойымша, қиын жанр. Қиын жанр. Қиын жанр, иә. Мен өте қобалжыдым. Осы біз түсірілім барысында комедияны мен көрсете аламын ба, көрсете аламын. Өткенде комедияны ойнаған жоқпыз ғой. Сондықтан өзіме жақын десем, бұл Игрокта, жаңағы сіз айтып кеткен, бұл Сәлем Соушылдың веб-сериалы. Жаңағы Игрок. Иә, бұл Удомания туралы. Кім жайлы? Удомандар туралы, азартные игры. А, мен қазақшасын ғана білем, аға. Иә. Ол, бұл сериалдың жанры криминальная драма. Бірақ енді былай қарап тұрсам, көрсетілім саны көп. Бірінші күн ақы... Жинағаны көп, жинағы құрсан. Бірінші күн ақы миллионнан асты, е? Бірінші күн емес, бес күнде бір миллион жинады, бірінші сериясы ютубта. Бес ақынды миллион жинады. Ол өте ұзақ. Бес күнде емес, бес сағатта жинаған кезде, вот сол кезде. Талғамыңыз жаман емес, е? Қиын тақырып, бұл енді қиын тақырып. Сіздің кейіпкеріңіздің күйеуіңіз, күйеуі ойын құмар болады, е? Енді бұл рөлді сомдау үшін, бұны бір сезіну үшін сіз бір дайындыққа барасыз ғой. Сіз қалай дайындалдыңыз? Қалай сезіну? Бұл жерде де дайындық болған жоқ бізде. Кішігірім репетиция болды, репетиция болды. Бірақ салыстырғанда Мансур, жаңағы менің партнерім Игроктағы, ол енді басты кейіпкер ғой. Yeah. И барлық жаңағы внимание соған аударылады деген сияқты дайындықтың барлығы сонымен бірге болады. Өйткені оның өте күрделі сахналар болды. Yeah. Бізде енді ондай төбелес не деген сияқты сахналар болған жоқ. Сондықтан біз эмоционально дайындалдық. Неше сериялы? 12 серия. 12 серия. Қанша уақыт түсірдіңіздер? Бір жарым айдай. Бір жарым ай, 12 серияға. Өте ұзақ. Ұзақ, иә, мен. Соны салыстырып қарағанда біз... I go to school 20 күнде түсірдіңізші. I go to school-ды бір айға жеткізбей түсірдік. Түсінікті. Тақырып өте қиын болғандықтан шығар. Ендеше дәл қазір Алтыншаштың каверін тыңдайық. Қайыр, ән айтасыз қой айтпақшы. Оны айтпаңыз деп едіңіз, бірақ айтамыз біз оны, көрсетеміз. Көрермен бағасын берсін. Бұл жай ғана күнбейді тұрған әнім ғой. Эванесса менің. Эванессенс. My Mortal. Оның жерінде кавер деп айта алмаймын. Қазір мына жерін көрейікші, жете ме ғана отырсын. Қайырмасы, қайырмасы бар қазір. Міне, қазір көреміз. Жеттен кірмей қалды кішкене. Қалжыңдаймыз, қалжыңдаймыз. Керемет. Алғашқы кавер, мен қателеспесем. Бұған дейін салмағам инстаграмға, сондықтан сол кезде бір көңілім кішкене сол әнге
жатып тұрды да, сондықтан фортепиано түркен деп ойнай салайыншы, айта салайыншы деп сала салғам ғой жай ғана. Жақсы шықты. Өзіңіздің музыкалық бір біліміңіз бар ма? Иә. Қай жерде? Ең бірінші Ақтөбе қаласында Жұбанов атындағы колледжде мен оқығам музыкалық. Сол жақтан Алматыға келдім консерваторияға. Бұл жақта Снежана Анатольевна Бринюк деген кісіге оперный класқа түскем. Бірақ бір денсаулығыма байланысты белгілі бір себептермен мен ол жақты ол жақтан басқа оқу орнына ауысып кеттім. Бірақ дегенмен негізі білімім музыкант. Бәрекелді. Енді инстаграмда жаңа біз бала күнгі суретін көріп қалдық. Мінекей. Жалпы қай жақтың отбасың жайлы айтып берсең? Түркін жайлы айтып берсең. Түркін. Әлі ондай күн туған жоқ. Атырау облысы Индербор ауданынанмын. Кіші жүз. Кіші жүз. Байбақты. Ата-анам сол жақта тұрады. Өзіміз төрт бауырмыз. Ең үлкен жалғыз ағам бар. Содан кейін үш қызбыз. Мен кенжесімін. Жеңгем бар үйде. Үйде сегіз немере бар. Байымыз немереге. Керемет. Керемет. Енді жаңағы балалық шағыңызды естідік. Кумиріңіз бар ма? Қазақстан аймағы, осы Қазақстан өзіміздің аймақты алайық және шетелді алайық. Кім кумиріңіз? Қай салада? Медицина саласы десем. Жоқ, өнер саласы да, әрине, өнер саласы. Өнер саласы болғанда кинода болсын, болмасын, музыкада болсын. Кинода... Бүгін, мысалы, Қазақстанда кім ұнайды өзіңізге? Шыныңызды айтыңыз, ол қыздарда көремаушылық деген жиі кездесіп тұрады, бірақ сізде жоқ шығар. Кім? Енді негізі мен үшін Қазақстанда қадымдай көмірім бар деп айталмайын. Ай, шықпай қалды жәрелді. Бірақ тұратырмыз, бауырын сияқты. Тұратырмыз. Кім? Кино саласында актер ретінде айтатын болсақ, мен үшін Мансур жаңа жағынан ашылды. Мен оны 5-32-ден профессионалық тұрғыда, мен оны кәдімгідей сыйлап қалдым десек. Барлық қазақстандықтар менің ойымша осы 5-32-ні көргенен, игрокты көргенен кейін. Әбіл Мансурдың, мен шынымен... Сіздің бір кішкене ішіңіз күйіп отырған сияқты. Ішім күйіп отыр, жаңа. Сізді неге 5-32 алмады деп, ба? Көре алмайым. Менен жаңағы асып кеткен адамдарды мен көре алмайым. Сіз ең телевизор жүргізуші болып жүрсіз, сондықтан мүмкін олар жетпей жүрген шығар сіздің. Әбденнің. Әбден мүмкін. Қалжың ғой негізі, алтынаш, қалжың. Енді шетелде кім бар? Сіз үнді актрисасыз ба, білесің ба? Претизинта деген. Мына жерінде несі бар, ямочкасы бар. Претизинта. Мен саған суретін көрсетем. Айнымайды, қараш. Бет, крупный планнан көрсетіп жіберіңізші. Бір күліп жіберіңізші. Күліп жіберіңізші. Міне, қараңыздаршы. Претизинта. Біз претизинтаның суретін көрсете аламыз ба қазір? Енді ол қиындау болады ау. Біздің инстаграм желісіне міндетті түрде салатын боламыз. Стористарымызды бақылаңыздар. Я, претизинтамен ұқсас екен. Бауыржан, бізде кезекте блиц сұрақтар. Алтын шашы біз саған сұрақ қоямыз. Оған тез ойланбай жауап беруге тырыс. Ол тырыс емес, нақты ойланбай жауап беру керек. Вообще ойланбай, просто түсіп жатсам да, түспей жатсам да айта берейін. Бірінші шыққан ой, бұл адамның шынайы ойы дейді. Жауабы, да? Енді ендеше бастайын, ең басты қасиетіңіз? Ой, осындай сұрақтар қойған кезде ойланып кетесің ғой. Ойланба адамгершілігім шығар деп. Осы жерде мен сахнада тұрсам, қазір қошеметтің барлығын сізге арнай айтамын осы жауабы үшін. Ары қарай, не үйренгіңіз келеді? Скрипка ойнап үйренгім келеді. Керемет. Сіз үшін не қымбат? Шындық па, әлде комфорт? Шындық па, әлде комфорт? Қай жағдайда? Сұраққа жауап беретін. Жауап бере алмай отырсаң, сұраққа жауап бере аласың. Шындық қымбат шығар. Шындық, иә. Сыннан қорқасыз ба? Өнер адам болған соң сыннан қорықпауға үйреніп келе жатырмыз. Етіңіз үйреніп келеді. Ендеше, шығармашылықсыз өмір сүре аласыз ба? Шығармашылықсыз өмір сүре алмайтын сияқты. Оны күйеуіңізге айтпаңыз. Күйеуім жоқ, менің күйеуім болған кезде сөйлесеміз. Келесі сұрақ. Болашақта ең жақсы көретін сөзіңіз қазіргі таңда?
Ең жақсы көретін сөз? Қандай? Аллах қаласа деп ең жақсы көретін сөз. Дұрыс, дұрыс. Қандай спортқа жақынсыз? Негізі мен рафтингпен айналысқан, я. Гребле. Тамаша. Рафтинг. Ол сүйікті жаңағы спортым емес. Сүйікті спорт түріңіз қандай? Боксын айтмаған. Бокс қаларғым келеді мен. Батыстың қызы қатал деп айтқан дөп түсіп отыр екен ғой. Темпераментім шығып қалып жатыр. Темпераментің шығып тұр ғой. Талант жеңе ме, әлде талант жеңе ме? Ой, еңбек жеңе ме, талант жеңе ме? Еңбек жеңеді. Еңбек? Меніңше. Ендеше соңғы сұрағымыз біздің көрерменге тілек жолдасы. Шынайы тілек, анда жаттап алған сөздер емес, шынайы тілек болсын. Дайындалмай келгем, тік дайындалмай келгем. Иә, жүректен шықты. Текстім жоқ. Иә, импровизация. Құрметті көрермен, қайырлы таң. Күндеріңіз сәтті өтсін біріншіден. Біздермен бірге таңдарыңызды аттырып жатқаныңызға рахмет айтамыз, көріп жатқаныңызға рахмет айтамыз. Енді мен өзімнің көрерменіме айта кететінім, үлкен алғысымды білдіргім келіп тұр. Әрбір хатын оқиым, әрбір жаңағы мақтау алғыс сөздерін оқиымыз. Сондықтан сіздерге деген махаббатымыз үлкен. Үлкен сіздерге рахмет, менмен бірге, бізбен бірге болып жүргендеріңізге. Сондықтан таңғы студиясын қарап, үзбей қарап жүріңіздер. Міндетті түрде I go to school-ға барыңыздар. Міндетті түрде I go to school-ға барыңыздар. Сіздер де барыңыздар. Міндетті түрде барамыз. Сторисқа отчет саламыз, міндетті түрде алтын шаш. Репост жасаймыз. Алтын шаш, көп-көп рахмет бүгін естіп келіп, әдемі сұхбат бергеніңе. Сені көріп, шын мәнінде мен өте қуаныштымын. Көріп, естіп сен жетістіктерге жетіп жатқаныңа. Тілектеспіз әрқашанда. Тек қана осылай жұлдызың жарқырай берсін. Кеңнен таралсын атағың. Әмін, рахмет. Мен де өте қуаныштымын сені көргелі. Сізде қуаныштың көргенде. Көп көп рахмет. Алтыншаш, мен жұлдыздың айтқан сөздеріне, тілектеріне қосыламын. Мен сізге айтарым, қатал болмаңыз, нәзік болыңыз. Сөзіңіз суық болмасын, жылы болсын. Және де Притти Зинтаның киноларын көріңіз. Көп рахмет. Құрметті көрермен, бізде шағынама. Таңғы студия бағдарламасының барлық шығарылымын осы жерден көре аласыздар. Арнамызға жазылып, лайк басуды ұмытпаңыздар.